Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Қазақтың рухани бойтұмары Абай хәкімнің биылғы жылғы 175 жылдығына байланысты хәкімнің 45 ақылиясын талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Істің басы ретін танымақтық деген секілді, істің реті енді 5-ші қара сөзге келіп жатқан жайы бар. Бүгінгі талданатын сөз хәкімнің Абайдың 5-ші қара сөзі. Әуелі біз қара сөзді кішкентай оқимыз, сосын кейін арасында өз пікірімізді, өз көзқарастарымызды айтатын дәстүр бойынша ары қарай осыны жалғастыра береміз. Мен сөз жарыстыратын әріптес досым, бір жағы шәкіртім, Қазақтың сөз тартқан қара өлеңінде қатысы бар ақын Ұмтыл Сарқан. Әдебиет порталының қызметкері, енді Ұмтыл кәнігі Абай танушы емес, бірақ Абай туралы айтуға, Абай туралы өз ойын пікірге әр қазақ қақылы ғой деп есептеймін. Сондықтан бүгін Ұмтылдың екеміз осы 5-ші қара сөз қақында екі орағын білетін боламыз. Енді Абай айтады 5-ші қара сөзінде, көкірек толған қайғы кісінің өзінде билетпейді, бойды шымырлатып, буынды құртып, я көзден жас болбағады, я тілден сөз болып шығады, дейді. Осы жердегі қаперлеріңізде болса, біз 4-ші қара сөзде күлкіге байланысты айтқан болатымыз. Жалпы адамзат өмірі үшін күлкі деген не нәрсе, күлкі феноменіне байланысты сәл анықтама беріп талдауға тырысқан болатымыз. Бүгінгісі соның антипод ретінде болып отқан қайғы мәселесі. Осы қайғы адамдың бір бойын жайлайтын болса, иектейтін болса, буынды құртып, көзден жас ағызып, көзден жас болып шығады, я тілден зар болып, сөз болып төгіледі, дейді Абай. Абайдың дәл осы ұғымды өлең қылғанда жағдаяты бар. Хәкім айтады, ыза шығар ілімнен, қайғы шығар білімнен, ызамен қайғы қысқан соң зар шығады тілімнен, дейді. Шындап келгенде, осы жердегі қайғы ұғымы парасаттың, білімнің, аңғарудың, сезімнің көрсеткіші ретінде тұр. Жалпы қайғысыз адам қаңбақ секілді жеңілдеп кететіндігін түсіндіріп отыр. Біздің ең 4-ші қара сөзде аңдатқанымыздай ең бір дүниеміз осы қайғыдан қашу, уайымнан қашу. Ал уайымның арты жауапкершілік, бір нәрсені сезіну, пайымдау екендігін біз жиі-жиі ұмыта береміз. Сондықтан Абай осы қайғы мәселесін айтып отыр. Енді кей ғалымдар мына асан қайғыға қайғы деген сөздің тіркеліп айтылып отырғаны да ілкігідегі қайғы деген ұғымның өзі данышпан, абыз, батагөй деген ұғымдарды бергендігі жайында да айтады. Сондықтан бұл қайғы ұғымы белгілі бір тұлғаның есіміне телініп тұрған қайғы ұғымы ол абыз, данышпан деген ұғымда да береді екен. Сондықтан қайғы шындығында адам қашатындай, одан аулақ жүретіндей дүние емес. Енді осы біз айтып отқанымыз өмкеге қайғы ұғымы осыған байланысты өз пайымыңды, өз көзқарасыңды білдіре отырса. Жалпы енді өзіңіз білесіз ғой, Абайдың поэзиясында болсын, қара сөзінде болсын, бұл қайғы, уайымшылдық, уайым ер азығы, есі барлық деп өзінде өлеңде айтады ғой. Бұл қайғы деген ұғым Абайда үлкен философиялық мәнге, мағынаға ие. Бұл жердегі Абайдың қайғысы жаттанды, сал бұрын, әптен жаншылған, езілген уайым емес. Үлкен ұғымға, үлкен парасатқа құрылған, кемелденген, шыңдалған, өзінен өз жетілген, ішінен пысыққан қайғы. Жалпы жаңағы осы сөздің аяғында да айтады, жас баладай қайғысыз ете көрді, уайымсыз ете көрді дейді. Бұл жерде де айтып отырғаны сол, жалпы осы 5-ші қара сөзінде болсын үлкен бір философиялық мәнді десек, бұл адамның өзінің енжарлығын, өзінің әлсіздігін, өзінің ішкі
мұқтаждығын осындай бір қарапайым балаң ұғымдармен өзінің әлсіздігін жапқысы келетін ішкі мерездікті сынайды да адамның бір жүрегіне кілкіген майда пышақпен қырқып түсіргендей. Үмке, біз осы Абай қара сөзді жазған кезде бір бөлек адам емес, өлең жазғанда бір бөлек адам емес қой, ол екі бір ақ адам. Кейде қара сөз Абай өлеңінің түсіндірмесі секілді. Әрине. Сондықтан біз жаңағы айтып отқан аза шығар ілімнен, қайғы шығар білімнен дейді. Сонда осы қайғының өзі адамның білімінен шығады ма отыр ғой? Әрине. Егер білімі жоқ болса, ақылы жоқ болса, ол адамдық нендей қайғы болады? Солай ғой. Сондықтан Абай айтып отырғанда аза шығар ілім деген нәрсе ызадан шығады дейді. Өйткені енді ыза болу деген не нәрсе? Мысалы, кісілігінен кеткен кемістік болсын, бір мемлекеттен болсын, мысалы, өзің мемлекетші тұлға ретінде бір адам күйеді, мысалы, бір дүниелерден қалып жатқан үшін, мәдени тұрғыдан болсын, қалып жатқан үшін адамның бір соған қам жейтін шағы болады. Сонда ызаң келеді соған. Сонда ыза қайдан шығады? Ілімнен шығады. Қайғы білімнен шығады дейді. Енді Абай айтып отыр ғой, сол ыза мен қайғы қысқан кезде менің тілімнен зар шығады. Енді басқа не шығуы мүмкін дейді. Сондықтан осы қайғының өзі, қайғырудың өзі, Абайдың өзі уайымсыздығына уайым қыл дейді ғой негізгісі. Сонда осы уайымсыздық, осы қайғысыздықтың өзі адамның жұқанасының жұқалығынан, әлсіздігінен болып отқан шаруа ғой. Енді олай деп те айтуға болады. Енді бір қайғыны қозғасаң, жүз қайғыны қозғай, бір қайғыны бастасаң, жүз қайғыны қозғай дейтін өлеңі бар. Жалпы Абайдың сол бұл қайғысы өзіңіз айтқандай сол ішкі жетілуден, әр нәрсені барлағандықтан, болашақты болжағандықтан, ертеңмен бір сүгінгіне елдің болашағына алаңдағандықтан шыққан уайым ғой. Әйтпесе төрт құбыласы түгел, үлкен аға сұлтанның баласы не жейім дейтіндей уайым емес, елдің уайымы, жұрттың қайғысы сол Абайдың тұтас ішкі менінен өтіп, 62 тамырын иітіп, сол зәр боп, тілінен у боп шығып отқан жайы ғой. Өзіңіз де аңдып отырсыз сөздің алғанын. Біз ары қарай жылыстайық, сосын кейін айтады хәкім, қазақтар дейді, ә құдай, жас баладай қайғысыз қыла көр деп тілек тілегенін талай рет көрдім дейді. Онысы жас баладан көрі өз есті кісі болып ескермес нәрсені жоқсып қайғылы кісі болғансығаны дейді, яғни қолдан қайғы жасап сол данышпан секілді өзінің айтатын ғой, жаңағы іші жылан сыртабыз деген секілді. Сол бейнені шығару дегенді айтып отыр ғой. Сонда мына қайғысыз қыла көр жас баладай дейді, қайғысыз қыла көр деп тілегенін талай рет көрдім дейді. Енді осы жерде біз Абайдың да өлеңімен қоса талдамасақ бұның мәні шықпайды. Дәл осы ұғымды ішіне сақтаған, ишаралаған өлеңі бар хәкімнің. Сонда айтады, өзің үлкен қылығың балашаға, балаша мәз боласың тамашаға, әкесі тұрса балаға ол да достық, ал баласы тұрса әкеге жарасын дейді. Өте бір алапат ой айтып тұрған өлең деп есептеймін. Осы жерде кәдімгі әке мен бала арасындағы сабақтастық, жауапкершілік мәселесінің барлығы өлеңде қамтылып тұр. Сонда дейді, өзің үлкен дейді, үлкен адамсың, бірақ қылығың балашағаның ісі дейді. Сосын болмайтын нәрсеге балаша мәз болып отырасың тамашаға дейді. Әке сұрса балаға ол да достық дейді. Ал бала сұрса әкеге жараса ма? Өте ауыр сөз шындығына келгенде. Себебі әке қашан дейді, бұл жерде ұрсу деген ұғым басқа ұғым ғой, ол жекіру, сүйегін жасыту тұрғында айтып отқан жоқ. Ол ұрсу деген мағынадағы, бұл ұрсу басқа категория болу керек. Бәрібір биіктік, тәжірибе деген мағынадағы ұғым болу керек, кие мағынасындағы. Ал енді бала сұрса әкеге жараса ма дейді. Біз енді көп жағында әкенің баланың алдында әке істей алмаған дүние үшін де кейде баланың налығаны, пұшайман болғандығының барлығы әкенің өзінің балалығын істеп бере алмаған жағдаяттар көп қой, осы нәрсені айтып отыр ғой. Осы жерде баланс осылай бұзылады дейді. Сонда Абайдың айтып отқан жас баладай қыла көр деген осы ғой деп есептейміз. Ары қарай енді мақалдарға байланысты бұл ой шығандай, қайғысы не десең дейді, жаңағы енді қайғырады дейді, қолдан ұяламын дегенін көңіл үшін деген секілді, сол жаңағы қолдан жасаған қайғысының түрі не десең, ол мақалдарынан танисың дейді.
Sosun bir şama makaldarda tizet, tüstü gömürün bolsa kündük mal jey, özünde jok bolsa äkeñde jat, mal adamnın bauru eti, maldının beti jarıq, malsızdın beti şarıq, yer azığı men bör azığı jolda, yerdin maldı, yerdin malı elde erkindik, erkende kolda, bergen perde buzar, alağan kolun beregen, mal tapkan yerdin jazığı jok, baydan ümitsiz, kudaydan ümitsiz, karnaşsa karal üyge şap. Kayranı jok köldün biz, kayırı jok elden biz degen osunday sözler köp esepsiz tolıp jatır deydi. Bir şamam, kazırda biz aytıp jürgen dünyeler, kalay bolganda da. Kazırda koldansıda bar makallar. Koldansıda da bar makallar. Tipti bizim baspa söz bitlerinde osu makallar jiji aytılat. Bir oyumuzda tiyanak kılganda osu makallarga da jügünüp jatat jayımız bar. Endi osu makallar. Abay neliktin osu makallarga Ömke şüylüge otur deyip esep deysiz. Bunu siz kalay payımdağı bulur etiniz? Abay da aytı, oy, kaygı iyesi de. Özü 5-ci kara söz kaygıdan bastalat. Kaygı degenimiz söz. Kaygı degenimiz ilim dedik. Abay endi osu özünün boyuna ötken kaygısın. Äpten sintezdep bolğanan keyin. Endi el ichindegi meselege ötöt. Жаңа жас баладай кайгысыз кыла көр дегенде адамдын өтүрүк уайымшылдыгын, жалган май мөңкөлөгүн ошо тилге тиек этет да, ошондой өзүнүн иттигин, өзүнүн нәпсисин жасыргысы келген, өзүнүн арамза пийгылын жасыргысы келген, ички мерездигин жасыргысы келген типтерди өзүн бир жаңагы атадан балага дейин колдонуп келе жаткан аптен элдин ишине сиңген, санасына сиңген рогумдарды алдыга салып, өзүн өзү арашалагысы келет дейт да. Жаңагы айтып отурган макалдардын баарлыгында Абайдын бийигинде туруп, Абайдын кемеңгерлигинде дас берип, чыдап туруп солодон каралсак, баарлыгында кунсу экен аңдайбыз. Эгер биз Абайдан сабак алсак, Абайдын ошо 5-чи кара сөзүн боюмузга тоготуп, боюмузга сиңирип, гасырлар бою ошону сүзгүдөн өткөзө алсак, ошо 5-чи кара сөздөн кийин бул казак коомунда, жана өзүңүз айтып отургандай, казактын өмүрүндө, баспа сөзүндө, жанагы интеллигенция ортосунда бул сөздөр негизи жүрмөө керек эди. Шындап келгенде Bunun bizden neyse abay, bu abayga deyin ki bar mahaldar koy. Harine, harine. Bu şundağında mahal degenimiz bir adamın oyunun tiyanağı, bolmısının tiyanağı, tıpkı köz arasının tiyanağı retinde duradı koy. Yani biz sonday mahal bar emes be, söyledi emes be deyip ayıp jatamız. Sebebi biz de osu mahaldık mätin men gane bolup turganı bolmasa, bu bizden ömür sürümüzdün keydegi bir tanısı sekildi. Tanısı, filosofiyası, tiyağı. Yeah. Sonduktan bu kodduk sözler sekildi kadimde. Yendi Şındığına gelgende biz Abay'dan beri hatta 2 ғасыр аунады, е? Қазақ. Абайдың өлшемдерінен өтуі керек еді ғой. Әрине. ғасырлық түсінік жасасақ, бірақ біз өкінішке қарай Абайдың әлі күнге дейін сынаған кейіпкерін айналып отырмыз ғой. Дұрыс айтасыз. Абайдың досына айналған, Абайдың жаңа сыннан нәтиже шығарған социумын емес, әлі күнге дейін сол сынаған, е? Өміршен кейіпкерлерін айналып кеттік. Иә. Сондықтан мына менің ойымша осы жерде хакім жалпы мына осы мақалаларды кейде мақалдар болсын деп. Е, айшықтығымдары да бар. Сосын екінші бұл заман өзі бір қозғалыстағы дүние ғой. Шындап келгенде мына ұғымдардың барлығы, осы ұғымдардың барлығы, айтылып отқан ұғымдардың барлығы мына актуалдығын жоюға тиісті дүние дейді. Мысалы, осының барлығы өз кезінде қазақ үшін актуалды болатын болса, мағыналы болатын болса, бүгін осының ешқандай мағынасы жоқ дегенді айтып отыр ғой. Қазақ бұл өрөөден өткенде, бұл уақыт белдеуінен өткен кезде бұның ешқандай мағынасы жоқ деп екінші бағыт ұсынып отыр ғой. Себебі мынау арқылы мағынасы шықпайды, елдің мағынасы шықпайды дегенді айтып отыр. Бірақ өкінішке қарай бізде қазір осы жаңағы қалай деп айтсақ екен, қазақтың сол кез келген бір сөзінен бір өмірі жасап, содан түсінігі жасап, содан таным жасап, соған көк бауырдай жабысып алатынымыз да жасырын емес қой, бір отырып алатын. Сонымен жаңа елді алдарқатып отыратынымыз тағы да бар. Осы жерде мен мысалы Абай енді жаңа қазақтың белгі мақалаларына қарай шүйлігіп отыр ғой. Мен өзімді жақата қоймайтын бір екі сөзді осы жерде қыстыра кеткім келеді. Мысалы қазақ айтады, жақсылығын жасылып
жақсылығын асырып, жамандығын жасырып деген ұғымды. Мысалы, маған осы да демократиялық қоғамның бір түрлі адами принциптерін, азаматтық принциптерін онша келмейтін сөз секілді. Демократиялық қоғамның ең үлкен дүниесінің өзі плюрализм. Нақты, объективті айту кез келген нәрсе. Осы жақсылығын асырып, жамандығын жасырғаннан қоғам біз алдыға жылжыды ма? Менше жылжыған жоқ мысалы. Әсіресе мысалы мына біздің жеке бір шенеуніктерге келген кезде қоғамның осы жақсылығын асырамыз деп, жаманшылығын жасырамыз дегеннен одан бұл қазақ қоғам ұтқан жоқ қой, керісінше көп миуатпақтарға кіріп кетті. Сондықтан тағы бір екінші бір дүние, мысалы досың көп болсын, дұшпаның жоқ болсын деп біз әдетте біреулерге тілек айтып жатамыз. Осы сөз жиі жазамыз. Бірақ осы ұран сөз. Иә. Бір ұранға айналып кеткен сөз секілді, бірақ шындығына келгенде өмірдің өзі реалды шын дүниесіне қарайтын болсаң, осы жерде дұшпан деген сөздің өзі қалай деп айтсақ болады екен? Өмірде бір адам біреуден сескенбесе, күдік алмаса, тіпті қаттырақ айтқанда қорықпаса, онда өмір болмай ма? Мысалы, әдебиеттің өзі әдеп шындап келгенде бәсеке. Мысалы, саған жақсы өлең жазып жатқан, енді сен ақынсың ғой. Мысалы, сенің өзіңнің буыныңнан болсын, тіпті алдыңғы буыннан бір өлең, бір жақсы дүние жазылатын болса, сен сол неге қарай шамырқанасың. Ал осы тыныштықтың өзі бұзылған кезде, осы өзің баланстың өзің бұзылғанда сен өзіңнің қай жерде тұрғаныңды анықтай алмайсың ғой. Өйткені ат шауып қана нарқы шығады ғой. Бір мен екіні анықтау үшін ат шауып отыр. Сондықтан мысалы біз айтайық, мына мысалы Toyota мен Mercedes компаниясы. Mercedes компаниясы бір сәтте ғана қалқып кететін болса, Toyota компаниясы алға шығып кетеді. Toyota компаниясы бір сәт қалқып кетсе, Mercedes шығып кетеді. Бұның барлығы не? Бұның барлығы екі үлкен осындай ірі жақсы мағынасындағы дұшпандық қой. Жақсы мағынасындағы дұшпандық. Сондықтан кейде осындай нәрселердің өзі, осылай нәрселердің өзі бізді мына прогресске емес, регресске әкететін секілді кәдімгі. Тежейтін, ақылымызды тежейтін, осылай дүниелерге әкететін секілді. Сондықтан Абайдың бір керемет өлеңінде өлшемі бар, жақсы менен жаманды айырмадың деген. Біз не жақсы, не жаман осыны білу керексің. Осы сөз бір жай сөз емес, жақсы мен жаманды айырудың негізі үлкен пайым мен парасат қой. Сондықтан осы жердегі мысалы жаңа берген перде бұзар деген дүниенің өзі менше әлі күнге дейін актуалды секілді. Мысалы берген перде бұзар, біз мысалы конституция дегеніміздің өзі конституция деп қана атағанымызбен ол өмірдің бір құндылығы ғой, мағынасы ғой. Мысалы бізде әділет, ар ұят деген сөздердің өзі естілгені ғана болмаса, бұлар деген құндылықтар ғой. Мысалы құндылық сөз ретінде тұрғаны болмаса, бұл құндылық. Адам осы құндылық сақталатын болса, өмір бар. Осы құндылық қирайтын болса, адамның өмірде онша маңызы шықпайды. Өйткені қоғам бір әділет деген ұғымға сенбесең, адам соған сенбесе, ұят деген ұғымға сенбесе, әділет деген ұғымға сенбесе, онда адам өмірі немене болмақ? Сол әділет сол өзінің функциясын атқармайтын болса, ұят өзінің функциясын атқармайтын болса, ол адамға кәдімгідей біршама тырнақ ішінде қиямет туғызатын жағдаяттар ғой. Сондықтан мына біз менің айтқым келіп отырған берген перде бұзар деген нәрсе, мысалы біз қанша конституция деп қағазға жазып қойғанымызбен де осы үлкен звоноктардың алдында, үлкен басшылықтың алдында жаңа конституция ешқандай жұмыс жасамайды рас. Кейбір телефондардың алдында жаңа біздің конституцияға ақ қағазға қара әріппен жазып қойған әріптеріміз түкке құнсыз болып бұзыла береді. Демек абай сынап отырған мақал мәтелдер әлі де өміршең деп өміршең болып отыр ғой. Сол өміршең болатын қазақ әлі осы халден өте алмағандық қой, иә? Дұрыс айтасыз. Жаңа жақсы мен жаманды айырмадың. Бір қан, бір май боп енде құртың дейді ғой. Сонда осы жақсы мен жаман деген концепция мысалы үлкен ұғым. Осы тарихтыдан да қарасақ та, бүгінгі қоғамдан қарасақ та, бізде кейде жақсы жаман, жаманымыз жақсы болып жатады. Мысалға, алаш қайраткерлері туралы сөз қозғасақ та, осы тәуелсіздік кезеңдегі ел үшін, жер үшін осы шама шарқынша от кешіп жүрген ағалар туралы сөз қозғасақ та, мысалға кешегі алаш қайраткерлерінің мен сол советтік үкімет үшін күрескен қайраткерлердің ортасында көп айырма жоқ бүгінгі күнде. Екеуі де жақсы. Жаманы жоқ. Жаманы жоқ. Иә. Бүгінгі де сол тенденция әлі бел алып өмір сүріп тұрған сияқты. Осы жақсы мен жаман ұғымы осы 5-ші мақалдың аясында негізі ашылып, 5-ші қара сөздің аясында ашылып, негізі тұтас бір несін қою керек, нүктесін анықтамасы анықталу керек қой. Рас, сол кез мысалы сіз жаңа алаш арыстары дегеніңізден шығады. Сол кездегі мысалы белгілі мысалы
Қожановтың сөзі болу керек, алашты жамандамаса аспатпайтын адамдар бар, біздегі топта деген секілді адамдар болды ғой енді. Сол белгілі бір ұғымдарға түсініктеріне кедергі болған адамдар, бөрене болған адамдар болды ғой, жасырады іштің жоқ. Бірақ бізде не екенін білмейміз, бәрін жақсы қылып отырсамыз, әйтеу бәрі жақсы болады. Бәрін жақсы қылғаннан бұрын сол осы тәуелсіздік үшін нағыз от кешкендердің өзі айтылмай жатыр ғой. Олардың да өзін жақсылығын қимайтын сияқтымыз өзіне өзі. Бағалап бере алмайтын сияқтымыз. Демек, жақсы мен жаман деген ұғым сөзге ретінде емес, бұл біздің неден сақтанып, неден тыйылуымыз үшін де керек қой. Өйткені, ресентимент деген біз ұғымды айтқанбыз ертеректе. Сонда мына адам ол қандай ұғым дейтін болсаңыз, өзінің әлсіздігінен өз шындық жасайтын мысалы. Енді бұл ұғым үлкен ұғым, әрине сіздің айтып отқаныңыз, жақсы мен жаманды айырмау дегеніміз рас. Кез келген нәрсенің бір өлшем бірлігіндегі шаруа деп есептеймін. Ары қарай енді жылжиық. Сосын кейін есепсіз толып жатыр дедік. Сосын бұл мақалдардан не шықты дейді. Мағлұм болды дейді. Қазақ тыныштық үшін, ғылым үшін, білім үшін, әділет үшін қам жемейді екен. Мал үшін қам жейді екен. Бірақ малды қалайша табуды білмейді екен. Түсіндіңіз бе? Бар білгендер малдарды алдап алмақ яки мақтап алмақ екен, бермесе онымен жауласпақ екен. Малды болса әкесін жаулауды ұят көрмейді екен. Әйтеуір ғұрлық, қулық, сұмдық, тіленшілік соған ұқсас қылықтардың қайсысын болса да қылып жүріп, мал тапса жазалы демеске керек екен дейді. Осы жерде өзі мал деген ұғымды да ашып алған дұрыс сияқты. Осы мал ұғымын таратып айтып көрсеңіз, мысалға осы мал деген сөздің орнына қазіргі тілмен экономика десек, тіпті де ашыла түсетін сияқты осы ұғымдар. Осы мал ұғымындағы негізгі осы сөздің шығу этимологиясын көбінде арабтың мал деген сөзден шыққан деген айтады лингвистер. Себебі мал ұғымының өзі ол жердегі айтып тұрғаны сол дәулет, қаражат деген мағынада екен. Ол біз мал дегенде тек қана мына төрт аяқты кәдімгі үсті жүн дүниені айтып отырған жоқ. Сонда мал деген капитал ұғымы ғой, белгілі мөлшерде жиынтық ұғымы. Сол тұрғыдан да болып, ал енді бұл жердегі абайдың айтып отырғаны таза бізде мал табады дейді, бірақ малды тапқан кезде оны шекесін тершітіп жаңағы етін ауыртып табу емес, тіленшілікпен жаулап алмақ, сол әйтеуір етін ауыртпай еңбек етіп соны тауып алсам дейді. Бірақ ең қызық жері өз біз қанша жыл мал баққан ел ретінде, аграрлы ел ретінде болсақ та осы малды қалайша табуды білмейді дейді қазақ. Сонда біз өз мал баққан елміз, ешкімге тиіспей жай жатқан елміз деп айтып жатамыз ғой. Сонда мал табуды білмейді дейді. Соның онысы ғана енді осы сіздің түсінігіңізде. Бұл жерде енді бұл тікелей тура түсінетін ұғым емес сияқты. Бұл жерде қазақ мал баға алмайды, болмаса қойын төлдете алмайды, жайлаудың сонысын білмейді деген мағынадан бұрын бұл мал туралы ұғым жаңа біз айтып отырған сонымен бірге осы жаңағы мал табудың адал жолы, өмір жүрің жолы және өзі де айтады ғой, малын иттікпен тауып, соны бір адалдық жолына жұмсаған қазақ баласын көрмеппін дегендей сыңайдағы сөздерінен қарап отырсақ, осы малды иттікпен тауып, иттікпен өледі. Иә, солай айтасыз. Сонда осындай ұғымдар шығатын сияқты. Енді жаңағы қазақтың мал табуы, сосын осы бесінші қара сөздің аяғында осы ұғымдарға қарсы шығуының отыруы жаңағы біз айтып өзінің сынап отырған мақалдарынан келіп шығып отыр ғой. Өйткені алдындағы келтірген 6-7 мақалының өзі осы қазақтың мал ұғымына, қаражат ұғымына қатысты дүниелер. Өйткені малсыз, қаражатсыз, экономикасыз ол өмірде болмайды, тіршілікте болмайды, мемлекетте болмайды. Сондықтан бұл ұғымдарды көтеріп дамытып айтатын болсақ, бұл тікелей елдікке қатысты мәселелер деп ойлаймын. Яғни тәуелсіз экономикаға байланысты дүниелерді осы жерден дамытып айтуға болатын сияқты. Экономикалық тәуелсіздіктің өзі бір аты экономикалық, қаржылық, мүдделік тәуелсіздіктер. Осы тәуелсіздіктерден барып азат адамның ойынан жаңағы шын мәндегі жетілген парасатты тәуелсіздік ұғымдар шықса керек деп ойлаймын.
Бәрекелді. Осы жерде Абай жалпы малдың қазақтың негізгі философиясына айналып кеткенін айтып отыр ғой деп есептеймін. Себебі Абай айтады, малға достың мұңы жоқ, малдан басқа дейді. Өйткені малдың философиясы деген бір ауыр дүние, өзі мыңғырылтып айдап жүреді. Өзің білесіз, белгілі бір ертегі мотивтерде болсын, аңыздардағы, әпсаналардағы, мысалы жаңа Қараубайдың байлықтың бәрі сонымен өлшенеді. Қараубайдың бір жаңа бір тышқа құлағы өсіп қалатын болса, кәдімгі кісі өлгенде қайғырып аза тұтатындық. Ол сондай философиясы бар, малға достың мұңы жоқ, малдан басқа. Үлкен ауыр сөз айтып отқан Абайдың. Сондықтан мына осы мал ұғымын сәл осы контекстің ашылуына, бір жіліктелуіне әсер ететін сөздің бірі Әлиханның ойы, осы жерде біз соны келтіруіміз керек секілді. Сонда мына Әлекең айтады, шындығында қазақ малды біз бағып жүрміз деп есептейді дейді. Шындығында бұл қате ұғым дейді. Малды біз бақпауымыз керек, бізді мал бағу керек дейді. Дейді де, сондықтан Әлекең Австралияның мына қой мәселесін талдап кетеді. Сонда Австралия мысалы тек қана мал мен қаржылық экономикасын тіктеп алғандығын айтады. Австралияның жаңағы қой мен қойының еті дейді. 6 ай бойы, 7 ай бойы кем үстінде жүріп, әлемнің әр түкпіріне таратылады. Ол еліне қаншалықты деңгейде әсер етіп жатқанда. Біз мысалы аграрлық мемлекет болсақ та, шындығына керек малды біз бағып қана жүргеніміз болмаса, біздің малды бізді баққан енді бір кемшіндеу шаруа ғой. Малдың бізге қызмет етіп қойды. Біздің малдың сондықтан әлгі шәлге изайты дейміз ғой, сақалына сары шіркей ұялап, мал іздеген қазақтың басы қайда қалмаған деп, ана жерде мен жерде қалды ғой енді. Бірақ сол мал артында өзіміз жан тәсілім етіп жатқан, бірақ малдың өз адамға қызмет істеу ретіндегі мәселесіндегі дүниені біз бір жетекші жолға қоя алмаған секілдіміз. Сондықтан қазақ малды қалайша табуды білмейді деп отырған Абайдың аңдатып отырған ойы осы деп есептеймін. Негізгі мәселе. Сондықтан осының жауабын біз Әлихан берген ғой деп есептеймін. Енді осы білесің бе, Омке, бізде мына қазақта бір екі ұғым әлі күнге дейін санасында бір орнығып қалған ұғым ретінде, бір бекіп қалған ұғым ретінде әлі күнге дейін біздің санамызда бір салтанат құрып отқан жай бар. Жалпы мына үлкен бір естияр адамдар қазақ малдан айырылса бәрінен айырылады деген бір ұғым бар. Жалпы күніміздің бәрі малмен ғой, мал кетсе бәріміз чихымыз бітеді деген бір түсінік бар. Осы кейде осы түсініктің өзі қазақтың қалаға жақындатпауына бір ерекше кедергі жасайтын түсінікті бір естісін. Екінші, қазақтың не екенін білмеймін, осы қаладан қашу бір процесі бар. Кәдімгі қаладан қашу тенденциясы бар. Қаланы бір жек көретін, азғындар жүретін, бір кісіліктен бір жұрдай адам жүретін, қала тек азғындықтың бір мекені секілді бір дүние ретінде қаладан. Бұл енді анау арғы жағындағы генезисін қарасақ, қазақты жалпы урбанизацияға, қалаға әкелмеу, провинцияға әкелмеу ол орыстың саясаты екені анық қой. Жалпы оны тілді жасайтын, мәдени жасайтын кеңістіктің бәрі, ортаның бәрі ол қала ғой. Мысалы қазақтың тілі деген мәселенің бәрі ауыл қазір 46% қазақ халқының 46% мысалы ауылда өмір сүріп жүргенменде қаланың тілі шындығы деген орыс тілі ғой. Сондықтан қаланың тілі қазақтан ғана барып мемлекеттің тілі қазақтанады ғой деп мен есептеймін. Осы жерде бізде осы әлі күнге дейін мына қаладан қашу, сосын жаңа малдан стихия жасап алып осы малсыз күніміз күн емес деген секілді бір дүниелер әлі бар, кері тартпақ. Мысалы осы жерде мен бір апайыммен, бір ет жақын апайыммен екеуміздің екеу әңгімемізде болған бір дүниені айта кетейін деп, осы жерде айта кету дұрыс қой деп есептеймін. Сонан қазір енді той батпақта отырған адам мына Қоянды деген жерде іргеде той батпақтан кешіп отыр. Мен айтам, сіз осы бір мына жерде не қылып отырсыз? Мына үйіңізді сатып, үстіне тағы да бірдеңелер қосып әйтеуір қалаға ептеп жетіп алмайсыз ба десе, сондағы жаңағы айтатын уәж былай. Ол жерге барғанда мен не істеймін дейді біріншіден. Екінші, мен өліп қалатын болсам сол кішкентай үйден шыққан ба дейді. Сонда қазақ қызық түсініктер. Сонда сол бір күндік өлім үшін бүкіл ғұмырды сарп етуге болмайды ғой мысалы адам. Сол жерде мен айтамын, тынышы сол аяғыңда қарам, шындығында
Bir adamın kommunikasiya bolsun, yüngüne soğudun gelip duruyor, yolun bir tösülüp duruyor. Yani adamın bir ğımırındağı özü körüge deyistiz, kuanşlar ve saltanatlar dünyaya. Bırak nege kazak koldan ömürde kıyındatat deseniz ki de sanağı da baynası. Çengek jalgıza kündük özünün ölüp kola, onun ölüp kolandığın da ol tüp özünün qatısı da ömür koyun. Tüp de özü ölüp jatkan adam oğan onun onu jöneltetin özü demes koyun. Ağayın dosunun arkasında. Дегендегі мәселе. Сонда қазақ бір күндігі болмайтын бір күн үшін бүкіл ғұмырын сарп ететін түсінігіне де адам кейде күлкісі келеді осы түсінік үшін де. Осы түсінік жалғыз менің ғана пайымымен түсінік емес. Біршама адамның. Етністің, біршама етністің түсінігін құрап отыр. Әсіре ауылдың адамдарының түсінігін құрап отырған шаруа. Осы осы жерде сол осыны айта кетуім керек деп естіп деп отырмын. Сосын мына үмке мен мына абай айтып отыр ғой. Жаңағы бұлар жас баланың ақылына несі артық дейді. Осының барлығына айтып келіп, айтып ұрлық қулық сұмдық жаңағы бала жас баладай қайғысыз қыл деп айтып отыр ғой басында. Бұлардың жас баладың ақылына несі артық, бірақ жас бала қызыл ошақтан қорқушы еді, бұлар тозақтан да қорықпайды дейді. Жас бала ұялса жерге де жазаушы еді, бұлар неден болса да ұялмайды дейді. Осы мен бір ұғым қалып бара жатқан секілді бағанада. Мен бір мақалдарды айтып өттім ғой, белгілі бір түсініктеріме өзімнің жеке адами тұрғыда келіспейтіндігімді. Ол керісінше тежеп жүр. Осы қазіргі бізде бір өте көп айтатын дүниеміздің бірі осы шүкір, сабыр, тәуба деген ұғымдар. Бұл енді діни категорияның ұғымдары ғой. Осымен біз мысалы бір белгілі бір өнердегі дүниелерді, саясатта, тіпті адамның күнделікті әлеуметтік өмірдегі нәрселерде осы ұғымдарды жиі бетперде тұтып халықтың бір осы төңіректе біз алдар қатып жатамыз. Әсіресе саяси биліктің тарапынан болсын, адамның жеке мысалы бір құқығын талап етуіндегі мәселеде болсын, сөз бостандығында болсын, тіпті экономикалық күнделікті жағдайларында болсын, біз осы сөзді сүйреп әкеп әйтеуір көлденең тосып осы сөздерді қалқан қылып жатамыз. Осы қаншалықты осы дұрыс қолданып отырмыз? Дұрыс айтасыз, қашан өзіңіз де сөздің шетінде айттыңыз ғой. Мына ар, ұят, ұждан, намыс деген бұлар жай ғана сөз емес, үлкен құндылықтар деп. Біз бұны құндылық ретінде қабылдауымыз керек, санамызға солай сіңіруіміз керек деп. Шын мәнінде мына адам болмысынан, түптегінен, жалпы отарлаудан шыққаннан кейін, отарсыздандыру процесі толықтай жүрілмегеннен кейін, көп ретте сөздің тереңіне, ана тілінің, ана сүтінің қадіріне, соның түп пайымына жете білмегендіктен, соны шын мәнінде бір кие ретінде, сакралдық ұғым ретінде, соны бір үлкен құндылық ретінде бойына анша сыйдырып кетпейтінде сияқты. Сондықтан да бізде осы сіз айтып отырған мәселелердің көбінің шашауының шашырап, жинақталмай, бір жүйеге түспей, осында жазылғанның барлығы осы құлдық процестерден келіп шығады да көп уақытта. Жаңа сіз айтып отырған шүкірлігіңізде, сабырыңызда үлкен ауқымды ұғымдар, терең ұғымдар, жеке дара алып, тарқатып, таратып айтатын ұғымдар дей тұрғанмен соның өзін біз әрбір жерге малданып, әрбір жерге итталығын теріде сүйреліп, әптен қадырын кетірген жайымыз болды. Елімізде үлкен кішілі, ірілі суақты қоғамда істер, оқиғалар туылып жатты, табиғи ғой. Сол жерге әкеп тықпалау оны. Басу айту, бас көтеретін жерде басу айту, алға сүйрейтін жерде шүкір етіп кері тарту деген ұғымдар осы айналып келгенде жаңағы сөздің нарқына бара алмаудан, табиғатын танымаудан, өзінің тамырынан алыстаудан келіп шығып жатқан процестер сияқты. Бұл негізі үлкен қайшылықты нәрсе. Бұны таратып, толықтырып, жасау керек сияқты. Дей тұрғанмен бұдан трагедия жасаудың да қажеті жоқ. Өйткені азат, еркін өмірдің өзіндей қабылдап табиғи ойлайтын өміршің қоғамдық белсенділер, азаматтар, әдебиетшілер, өнерпаздар шын мәнінде көп. Қазір жарыстың, бәсекенің, әркім өзінің менін көрсететін уақыт. Сондықтан
Bu жерде биз айтып отурган угумдарда кейде кейиндеу калып жататын сыякты. Әсіресе осы шүкір мен сабыр деген угумдардың кішкене қадырын кетіріп алғанымыз. Бұны енді біз ісімізбен, өнерімізбен, шынайы әрекеттерімізбен қондылығын қайта келтірмесек, былай сөз жүзінде келмейтін де сияқты. Дұрыс айтасың. Осы бұл шындап келгенде осы ұғымдардың барлығы діндегі ұғымдар, сакралды ұғымдар, шындап келгенде арасында да тылсымды ұғымдар. Сондықтан оны діндегі мына ғылымда фариси деген ұғым бар, діннің белгілі бір ұғымдары саяси жүйеге қолданатын, әлеуметтік өмірге қолданатын фарисилік синдром деп атайды. Бұл діннің өзінің дүниесіндегі шаруаны саясатқа қолданудың онша біз нәтижесінің оңтайлы болмағандығын көріп отырмыз. Айналып келіп сол сакралды ұғымның өзін құнын кетірді. Құнын кетірді. Сол арқылы діннің қадірі кетті. Діннің қадірі кетті. Иә, дұрыс айтасыз. Осындай нәрселердің барлығын жөн-жөнімен рет-ретімен ұстанған дұрыс қой деп ойлаймыз. Өйткені қазақтың өзінің бір сөзі бар. Шекет шиқан шығарады, шекет сөз сойқан шығарады дейді. Піспеген сөз, піспеген өзінің дәлдігімен қолданылып тұрмаған ұғымның барлық кесепаттан басқа әкелері жоқ. Себебі өтіріктің құйрығы бір ақ тұтам деп те жатамыз. Өйткені сөз шыңға тоқтайды. Аққа қара жоқ, қараға шара жоқ деп жатады. Қанша біз сол жұлтты алдарқатқанмен бәрібір шындық шындығын жасамай қоймайды. Сервантес айтпақшы, ол майдың су бетіне қалқып шыққан секілді күндердің бір күні өтіріктердің бетіне қалқып шығады. Енді біз аяғына да келіп қалған секілдіміз. Жаңағы қазақтың айтып-айтып келіп бұлар ұялмайды еш нәрседен. Жаңағы жас бала болса ұялатын еді, біз үлкен болып тұрып біз өзіміз ұялмаймыз дейді. Сол ма артылғаны дейді. Қолымыздағы үлестіріп талатпасақ, біздей өзіңдей болмасақ безеді екен дейді. Жаңағы не ғұрлым тілеп отырғанымыз сол өзіміздің жұпыны қалғы, барлығы сол жұпыны қалде отырса, алатын ләззатымыз осы дейді. Сол қазақтың рахаты осы дейді. Ал өзінен асқан адамды көретін болса, сөз жүгіртіп айтақ қосып, жаңағы өзінің өлеңінде бар ғой, әркім бір іс сақтап жүр, жан аяулы жақсыға қосамын деп әркім бір іс сақтап жүр, ұрылдатып деп әйтеуір мойын оздырған, ақыл оздырған, бас оздырған адамды көрсе сол дейді. Іздеген еліміз сол ма деп бір пұшайман қалмен осы бесінші қара сөзін хакім аяқтайды. Менің ойымша абай шындығында бұл біздегі бар нәрсе. Шекспирдің айтатын сөз бар, сен жаманшылық рас бар нәрсе, жаманшылықты айтпағаннан жаманшылық сенің қасыңнан қашып кетпейді дейді. Ал абай қалай болғанда мына бүгінде біздің негізгі болмысымызда орнып қалғанда негізгі дерттер екендігі де жасыра алмаймыз. Ал оны айтпағандықтан болып біз одан бұл бізден алып қашып кетпейді. Ең бастысы өнердің мақсаты сол өнер алдарқатпайды. Өнер сол ауырып тұрған жерін батырып, ашытып, тырнағын батырумен өнер. Абайдың бұл жазып отқан өнер ғой. Біздің халіміздің ауруын көрсетіп отқан өнер, сондықтан біз бұдан қаша алмаймыз, мойындаймыз. Енді әрине абайдікі қашанда тілеуқорлық көңіл ұлттың сүйегін жасытып құрдымға жіберу емес, тілеуқорлықпен өйткені қайнайды қаның деп отқан абай, ашиды жаның деп айтады. Сондықтан бір жан ашытса қазақта абай ғана қазаққа жан ашиды ғой. Сондықтан абай болып қалып отыр. Осы келіп пікіріңізді білдіргеніңізге, маған серіктес болып осы қара сөз талдауға қам болғаныңызға, қарекет қылғаныңыз үшін үлкен бауырым рахмет. Осымен біздің бесінші қара сөзіміз тәмам. Келесі кездескенше есен сау болайық.